Баяғы өткен заманда бір шал мен кемпір өмір сүріпті. Балалары болмапты. Мал дегенде 5 ешкі, бір қартайған қара нары ғана бар екен. 5 ешкінің біреуі қашаған болыпты. Бір күні шал оны сауғызайын деп қуаласа, оңайлықпен ұстатпайды. Діңкесі әбден құрып, ыза болған шал, «Әй, шешек келгір» деп, құйрығынан шап беріп ұстай алыпты. Қаттырақ жұлқып қалса керек, құйрық үзіліп, қолында қалып қойыпты. Ешкіден өшін алып, айызы қанған шал, құйыршықты өзінің қара лашығының жабығына тыға салыпты. Ешкілерді сауып болғаннан кейін, кемпір от жағып, сүт пісіреді. Піскен сүттен айран ұйтады да, қазанның қаспағын қырып отырып, «Көзі соқыр қуғыдай, тым құрса осы қаспақты жейтін бір бала да бермедің-ау» деп налиды. Сол кезде жабықтан, «Шешек-ау, менші, мен бар емеспін бе» деген жіңішке дауыс естіледі. «Сен болсаң, жей ғой» дейді кемпір, сенер-сенбесін білмей. Құйыршық жабықтан шығып, секіріп жерге түседі, табаққа салған қаспақты алдын алып, жей бастайды. Осылайша құйыршық шал мен кемпірге бала болады. Ол кезде тұрғын ел ас-тұзын қиырдан түйек артып әкеледі екен. Сонда шал отырып, «Басқалар сияқты тұзға жұмсайтын балам да жоқ» деп уайымдайды. Шалдың мұңын естіп, «Ата, менші, мен бар емеспін бе? Мені жұмсаңыз» дейді құйыршық. «Ей, қарағым-ау, сен қайтып әкелесің? Қара нардың басына қалай ие боласың? Құлағының екі ортасында отырып алам» дейді. Ендеше бара ғой» деп жұмсайды шал. Құйыршық елмен бірге тұзға кетеді. Тұздарын алып, қайтып келе жатқанда, жолдан өсірлетіп күн жауады. Жолаушылар шапандарын, шекпендерін, сулықтарын бүркеніп, қос тігіп паналайды. Ал құйыршық болса, бір түп түйеғарының астына кіріп кетеді, қисайып жатып, ұйықтап кетеді. Қаранар оттап тұрып, құйыршықты түйеғарынмен қоса асап қояды. Тұшшылар іздеп таба алмай, Қаранарды жетелеп ауылға келеді. Шал мен кемпір қуанып, жүгіріп алдынан шықса, Қаранар өзі келіп тұр. Құйыршық жоқ. «Құдай-ау, тым құрса бізге енді бармақтай құйыршықты да қимадың ба» деп кемпір жылап жібереді. Мұны естіп құйыршық, «Апа, жылама, мен мұндамын, қара нардың ішіндемін» деп айғайлайды. Шал жығып салып Қаранарды сояды. Қанжының жардың астына апарып төгіп тастайды. Талықсып, шала жансар құйыршық соның ішінде кете барады. Сөйтіп құйыршық есін жиып, шал мен кемпірді қайтадан іздеп тапқанша, бір аш қасқыр келіп, қан мен жынды асап жеп қояды. Құйыршық әлгі қан жынмен араласып,
қасқырдың қарнына барып түседі. Бұдан кейін тағы да дала кезіп, көзі қарауытқан аш қасқыр бір күні жайылып жүрген қалың қойды көреді. Ақырын бұқпан тайлап барып, енді шабайын дегенде, қасқырдың қарнында жатқан құйыршық: «Аттан, аттан! Қойға қасқыр шапты! Қойға қасқыр шапты!» деп ышқына айғай салады. Мұны естіген қойшы қасқырды тұра кеп қуады. Айдалаға айдап тастайды. Осыдан кейін қасқыр қойға шаба алмай, аштықтан қарны шұрылдап, аштан өлуге таяйды. Бір күні титықтап келе жатқан қасқыр сумаңдаған түлкіге кездеседі. «Түке, тоқтай тұрш!» деп тоқтатып алады да, осылай деп сырын айтады. «Ішіме кіріп алған бір пәленің кесірінен аштан өлетін болдым. Одан қалай құтылам? Ақылыңды айтшы!» деп зар жылайды. Сонда түлкі ойланып тұрып: «Мұның емі мынау. Әбден пора терлегеніңше, ойдан қырға, қырдан ойға жүгіре бер. Содан кейін тақыр мұздың үстіне бауырыңды төсеп жата қал» дейді білгірсініп. Сонда ішіңдегі пәледен құлан таза айығып шыға келесің. Басқа айласы жоқ қасқыр әлгі түлкінің айтқанын істейді. Ойғырды шапқылап, терлеп келіп, тақыр мұзға бауырын төсеп жата қалады. Сақылдаған сараяз екен, сол заматта қасқырдың бауыр жөні жабысып, қататта қалады. Мұз үстінде тарбиып жатқан қасқырды сол маңнан өтіп бара жатқан бір жолаушы көріп, соғып алады. Жолаушы қасқырдың терісін сыдырып жатқанда, құйыршық лып етіп оның кісесіне кіріп кетеді. Кеш бата жолаушы бір ауылға келіп, қонуға рұқсат сұрайды. Шеткі бір қараша үйдің тұсына тоқтап: «Кім бар ей? Құдайы қонақпын!» дейді жолаушы. «Нешеусіңдер?» деп сұрайды үй иесі. «Жалғызбын!» дейді жолаушы. Сол кезде: «Жоқ, бұл өтірік айтады, біз екеуміз!» деп қосарлана дауыстайды құйыршық. Жолаушы аң-таң болып жан-жағына қараса, ешкім көрінбейді. Сол аралықта үй иесі тысқа шығады. Оны көре салып құйыршық: «Ататайым!» деп секіріп барып шалдың мойнына асыла кетеді. Құйыршықтың даусын естіп, үйден кемпір де жүгіріп шығады. «Кішкентайым менің, бармысың?» деп құйыршықты аймалап бауырына басады. Сөйтіп, құйыршық өзінің сүйікті ата-анасымен осылайша қайта табысқан екен.